құлақтан кірі, бойдалар, жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсем, мен чесе. Болса да жылуын бізге тосатын, қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін анамның жаққан ошағы. Бұл оралдық ақын Мұнайдар Балмолданың сөзімен белгілі әнші сазгер Гүлнұр Нұрасылованың әніне жазылған анамның жаққан ошағы әні. Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде өмір әні бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда қонақта Талдықорған әуендері ансамблінің әншілері, республикалық байқаулардың лауреаттары Әліби Бегайдар мен Гүлнұр Нұрасылова. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Гүлнұр, бірден сұхбатымызды осы әннің тарихынан бастайықшы. Жалпы бұл ән қалай шықты, қалай туындады? Ән бірінші жазылды ма, әлде сөзіме? Жаңа өзіңіз айтып өткенде, әннің сөзін жазған оралдық ақын Мұнайдар Балмолда деген аға. Ол кісіні енді өзім өмірде былай көрген жоқпын. Әлеуметтік желі арқылы, Facebook арқылы біраз өлеңдер ұнап, содан бір-екі өлеңіне ән жазғанмын. Содан WhatsApp арқылы оқысы маған өлеңдерін лақтырып тұратын болды. Бір күні солай осы өлеңді лақтырыпты. Сондай әдемі өлеңдер, менің балалық шағымдағы істеген тірліктер, жаңағы анамның ошағының қасында жүрген бәрі көз алдыма келді. Бірақ бір оқыдым да, қойып қойдым. Содан кейін мен ол кезде Көксу ауданында мұғалім болып жұмыс істедім, мектепте, музыка мектебінде. Оқушыларым шығарып салғаннан кейін домбырамен әндетіп отырып, қайтадан ана әнді ашып қарағанда, бір дегенде жаңағы ән шықты да, құйыла кетті жаңағы куплетінің әні де, қайырмасы да бәрі біркелкі болып, әдемі болып құйылып кетті. Сосын өзім таңғалдым да, бірден әлекеңе жердім, тыңдап көріңізші деп, ол кісі сразу звондады маған бір дегенде. Нанды мен айтам деді, өзіне ұнатқан ән деді, солай жасайды, осылай шыққан ән болатын. Жақсы, енді әннің сөзі бірінші жазылды деп отырсыз ғой, алайда біздің студиямызға бүгін қонаққа оралдық ақынымыз Мұнайдар Балмолда келе алмады. Дегенмен біз ол кісімен Skype арқылы тілдесуді жөн көрдік, дәл қазір байланысқа қоссақ, ақын Мұнайдар Балмолдамен байланысқа шығып, тілдесіп алсақ. Мұнайдар мырза, қалыңыз қалай? Біз сізге тікелей студиядан байланысқа шығып отырмыз, өмір әні бағдарламасы. Қалыңыз қалай? Ассаламу алейкум, армысыздар. Жақсы, мен шүкіріміз, біздеріңізге аман жеттілейін. Иә, бізде бүгін студиямызда қонақта Әліби Бегайдар мен Гүлнұр Нұрасылова келіп отыр. Әннің сөзі бірінші жазылды деп жатырмыз. Қалай жазылды? Қашан туындады ән, өлең? Әннің жазылғанына 2 жыл. 2017 жылы қыста 90 айында бұған өлең. Иә, 2 жылдай болып қалды ма? Иә, қыста жазылды. Тақырыбы ерекше аға. Анамның жаққан ошағы деп аталады. Неге тақырыпты олай қойыңыздың себебі неде? Мына ауылға жиі барып тұрамыз ғой, сағынып анамызды. Бұрында қазақ ағаш үйге кірген кезде оң жағында қыран құс бүркіт тұрады екен, болмаса сол жағында құмайтазы, сол бүркітке ассалау мағалекмін деп амандасатын болған деп айтады. Сол сияқты ауылға барған сайын мен үйіме кіретін кезде ауылда тұрған ошақ қарап көз иығыммен іштей амандасып өтетін едім. Бұл жолы барған кезде біреу мен қарап тұрғандай көрдім. Ошақ сүзіліп, толқып, тебіреніп қасына бардым. Қар
мұнда жатып, бау түскейдім, басы қисайған әмір жасын. Бірде тұрған сияқ. Бұдан, мен ұшақтың ауызынан ба, ұшасынан ба көмейінде, мен көкейінде әннің алғашқы құмағы, өмірдің соңын өткірген көктің көрдім. Қыз болып қырдан көлтермей, кез қызыл шоқ терді. Анаңда аңызап барған, сен беріп тұрған барманға мұр жолы қара ошағым сәлсі қалан ба деген өздер бейлаға. Өзімден бұтырапын жас шық кетті мұрттап. Еңмен сұттып, өңін тұндай босады деп, еге қарай бұрдым өзім. Еге барды, ішке амандасында от. Ал енді анам жақып жа деген сәлген кейін. Ой, артынан жақты қағып. Мен бір қасиын, өлегізді бағазға түсінен, деп, өлкімен әп бісіріп. Сүйтіп барып, антын жақып ұшытқа деп, ге, бұл, өлең осылай тұлып еді. Рахмет аға, бізбен тікелей байланысқа шыққаныңызға алғыс білдіреміз. Сау болыңыз. Сау болыңыз, сау болыңыз. Шығармашылығыңыз шыңдала берсін, қаламыңыз қарымды болсын деген тілекпен өзіңізбен сұхбатты аяқтаймыз. Алғыс білдіреміз. Рахмет болыңыз. Құрметті көрермен, біз енді сонау жақтан, Оралдан бізге келе алмағандықтан біз тікелей осылай скайп арқылы байланысқа шығуды жөн көрдік. Бізбен байланыста болған оралдық ақын Мұнайдар Балмолда. Кез келген адамның әдептілігі мен жан дүниесінің сұлулығы ол ең алдымен ананың жүрегінің жылуынан тарайды. Бала бойындағы жақсы қасиеттердің барлығы да осы анадан бастау алады емес пе? Ал дәл осы Мұнайдар Мырзаның анасы қандай жан екен, біз дәл қазір бейне материал арқылы өздеріңізбен бірге танысып өтейік. Жамиға Ағырбайқызы 1936 жылы Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданы Саралшын ауылында дүниеге келген. Қарапайым отбасының отанасы 13 құрсақ көтеріп олардан 11 немере 3 шөбере сүйіп отырған бақыт тәже. Бар ғұмырын ұрпағының саналы тәрбиелі болып өсуіне арнаған жан. Ауыл кітапханасында қызмет ете жүріп, сол жердегі кітаптарды жанына баулып, балаларының білімін дамытты. Бүгінде аяулана 84 жаста. Бастарманы орындалып, ол қыздарын жеткізген. Қандай қиындықтардан өтсе де, өмірге өкпесі жоқ Жамиға апамыздың тілегі ұрпағының амандығы, бақытты өмір сүруі. Аналарымыз аман болсын деген ниетпен сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Гүлнұр, жалпы осы Мұнайдар Мырзамен таныстықтарыңыз қалай болды? Көбіне мен ән шығарғаннан кейін сол әнді бірінші әлекеңе тыңдатам. Ол кісі ұнатып, ойнау жақсан екен десе, видео жазып, әлеметтік желіге салам. Сол уақытта сөйтіп әлеметтік желіге салғанда мен біраз әндерімді ұнатып, сөйтіп пікір қалдырып жүрді Мұнайдар аға. Сосын ол кісімен дос болып, әлеметтік желіде ол кісінің де өлеңдерін тыңдай оқи бастадым. Содан жаңағы бір күні парақшасынан махаббат мұңы, сосын күзбісің, көктембісің деген әдемі өлеңдерін салыпты да. Сол әдемі өлеңдерін әнге айналдырып, мен қайтадан әлеметтік желіге салдым видеомен. Содан солай-солай міне екі жылдан асыпты таныстығымыз. Енді бірақ әлі кездесіп көрген жоқтар, әлеметтік желі арқылы ғой. Иә. Солай таныстығымыз. Бәрекелді. Жалпы сіздердің әндеріңізді эстрада жұлдыздары болсын, өзіміздің талдықорғандық әншілер болсын, әріптестеріңіз орындап жүр. Бәріміз білеміз, иә. Ал дәл осы әнге, осы өлеңге ән жазып, оны өздеріңіз дуэт болып орындауларыңыздың себебі неде? Оны енді әлекең айтып өтсін. Тыңдап тұрмыз. Енді біріншіден өзіміз сазгерлігіміз болғаннан кейін көбіне жүрекке жақын әндерді, өзімізге, табиғатымызға жақын әндерді өзімізге қалдырамыз. Сол себепті деп ойлаймын, біріншіден табиғатымызға және де ән тақырыбы да керемет, сөзі де, әні де құйыла түскен. Сол себепті өзіміз орындап шықты. Бірден көңілден шықты ғой, яғни. Иә, алғашқы тыңдағаннан бастап. Бірден.
Ақшашты ана жастығым балам дейді. Ақылды бала ай күнім анам дейді дейді ғой. Жалпы осындай әнді дүниеге әкеліп, елге танытып жүрген Гүлнұр Нұрасылованың анасы қандай жан екен? Бейне сюжет арқылы бірге танысайықшы осы орайда. Боранбаева Қуанышгүл Ахмет Сафақызы 1949 жылы Орынбор қаласында дүниеге келген. Бүгінде Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Мәдениет ауылының тұрғыны. Жастайынан тігін тігіп, қиын күндерді де басынан өткерді. Қанша қиналсам да, осы өзінің бойында қасиетін байқағасын, өзінің еркінше сол ойлауына жібердім. Әрине, өнермен айналысуына, басқа қол өнермен айналысуына, қолшында сөз өзінің ойындағы үйретуге тұрстым. Әрине, өзің сол талпынысының арқасында үсінде дәрежеге жетті. 54 жасында жолдасынан айырылған Қуанышгүл анамыз ұлын ұяға, қызын қияға қондырды. Оқытты, тоқытты, жалғызбын деп қынжылмады. Керісінше балалары демеу боп анасын алақанында аялады. Бүгінде құрсағында 8 баладан 30 шақты немере бір шөбере көріп отырған бақытты жан. Жақсы, аналарыңыздың қандай қасиеттерін бағалайсыздар? Анамыз жайлы біраз сыр шертіп өтейік. Енді жаңа шет жағасын өздеріңіз экраннан көрсеттіңіздер. Көп рахмет. Енді анам өзі бала күннен өнерге сондай жақын болғанын айтып отырады. Кішкентай кезінде, бала кезінде ол кезде материалда жаңа тігін тігетін сондай нәрсе қиын болған бір шешесінің керемет бір көйлегін қиып өзіне көйлек тігіп алыпты. Содан шешесі ұрсып, жаңағы анасы ұрсып, неге сен олай жасадың? Сол кезде 15-16 жаста едім дейді. Содан бастап анасы кейін ойланып, мен қызымның осындай өнері бар екен ғой деп, ақшасын жинап, көп әйтеуір айлықтарын жинап бір машинка алып беріпті жаңағы тігін машинкасын. Соны әлі күнге дейін айтып отырады. Енді қолөнер жаңағы киіз үйді көріңіздер, қазақ үйді. Соның ішіндегі барлық бұйымның бәрі өзінің қолынан шыққан. Жас кезінде жаңағы бау тоқып, жаңағы ағаларымның, әпкелерімнің атын жаңағы бауға жазып қойған. Қазір енді осы 70-ке, міне осы 15-інде, осы 42-тің 15-інде 70 жасқа толады. Сол жасқа дейін ана киіз үйдің ішіндегі бүкіл нәрселерін бәрін, ой өрнектерінің бәрін өз жасаған. Жаңа киіз үйді өзі сырлайды жыл сайын, киізі ескіріп кетсе оны жамайды. Ал енді жаңа көргендеріңізде баян ұстап тұр жас кезінде. Қыз кезінде жаңа сол ауылда мәдениет үйінде, мәдениет үйінің меңгерушісі болып жұмыс жасаған. Әлі күнге дейін сол ауылдағы үлкен ағалар тәтемнен қатты қорқатын едік, түш десе болды, жым бола қалатын едік де, ол кісілер де солай айтқан бір-екі рет естігем. Сол кездегі тәртіп, сол кездегі жаңағы керемет шақтарды айтып отырады. Сол анамнан барған шығар деп ойлаймын. Кезінде Шәмшіге де ақан сері түсіне кіріп аян беріп өзінің домбырасын ұсыныпты деп жатады ғой. Яғни ол кісіге Шәмші атамызға сазгерлік осы аян бергеннен сазгерлік дарған деп айтады. Яғни сізге анаңыздан дарған болып тұр ғой, иә? Солай шығар деп ойлаймын. Бала күнінен сол әнші болуды армандаған өзі осы Жалағаш аудандық бір үлкен ансамбль болған қыздардың сол ансамблмен осы Алматыға дейін келіп концерт берген ондай-ондай әдемі суреттер бар. Енді оның бәрін мен ақтара алмадым ол ауылда болғаннан кейін. Сондай сол анамнан дарыған шығар деп ойлаймын. Бала күнімнен сол анамның тігін машинасын тігіп, сол анамнан көргенімді істеп, жанынан қалмай солай. Хабарың бар, иә, тігіннен? Солай өстім. Бәрекелді. Бәрекелді, анасынан дарған тамаша өнер өзіне енді анаңызға осылай әсем ән болып жетіп жатыр ғой. Анамның жаққан ошағы, иә. Дәл қазір сол әнді екеуіңіздің сұраймыз орындап берулеріңізді. Негізі анам жаққан ошағы деген қазіргі эстрадалық бағытта жазылған әуені бар, айтылып жүр. Енді сіздердің бағдарламаларыңызға сай жанды дауысты орындап беріңіз. Аспаптардың сүйемелдеуімен қабыл алыңыздар.
жылын өткерген, көктем мен күзім көп көрген. Қаз болып қырдан гүл термей, тезек пен қызыл шоқ терген. Анамды аңсап барғанда, сән беріп тұрған барманға, мұржалы қара ошағым, сәл суып оттан қалған ба. Көңілім сондай болса да, жылуын бізге тосатын, қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Ах, бауырсағын пісірген, дәмдығы басын түсірген. Анамның ошағы менен, қарызбын құшағы үшін мен. Түтіні түзу жұғатын, күйесі күйе жұғатын, анамның қазан ошағы бәрінен биік тұратын. Көңілім сондай босадай, жылуын бізге тосатын, қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Күнелік дүние көз көрген, өшірмеймін деп сөз берген. Шағып жатты ақ жеңген, айналып қана кетейін, қадырыңе қайтып жетейін. Жеңеше масы піскенше, ән салып күйім шертейін. Көңілім сондай болса да, түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Анамның жаққан жүректен жүрекке жетет, жүректі ел жүретет. Рахмет көп-көп. Ал мен осы орайда біздің көрерменмен бір тілдесіп алғым келіп тұр. Айтыңыздаршы, сіздерге ән қалай әсер етті? Және де бұл әнді білетін бе едіңіздер? Сәлеметсіздер ме жандарым? Вообще екеуіңіздің дауыстарыңыз өте тамаша. Бұл өлеңді мен де білетін сияқтымын. Өз тез айтылатын өлең екен, тез үйреніп, ана туралы ғой енді. Алтындарым, бірге қосақтарыңа қосағарыңдар, өте тамаша өлең екен. Өлеңнің сөзі де, өзі де бәрі ана туралы ғой енді, айтады ғой. Пейіштің кілті ананың аяғының астында деп. Сондықтан да, алтындарым, аман болып жүре беріңдер. Ошақтарың өшпесін, балларың көбейіп, жылдан жылға өздерің өсе беріңдер. Жаңа айтады ғой, сыйлетіп Алла бастарыңды, ғұмырлетсін жастарыңды, Алла қолдап өршіңға домалатсын тастарыңды, тек қана жоғаршыңнан көріне беріңдер алтындар. Ой, бәрекелді. Рахмет.
етіп, жанымызды тербетіп, өзіміздің анамыз еске түсті, өзіміз 70-ден астықты. Ошағы баяғыда, біздің аналарымыз сол ошақты жағып, тамағызды, мен де анам 10 баланың анасы болған, әкем соғыстарды ері болған, әр праздник нелердің бәрінде жаңағы, осындай жаңағы, мал сойылып, ошаққа от жағылып, дәу қазанға ет асылатын сондай жерден шыққан өзім. Енді мұна екі жас қайтатыным, анаңды қадірлеген айналайын. Өнелерің өрге жүрсін, жастарың ұзақ болсын, бала шағаларың қызығын көріп, сол аналарыңды қалай тәр, жаңағы құрметтесеңдер, өздеріңі де сонда құрметке ие болыңдар. Бәрекен. Білуімше, біздің студиямызда қонақта Әліби Мырзаның да анасы отыр. Сіз өзіңіз айтып өтіңізші, осы әнді тыңдағанда қандай әсерде болдыңыз? Сәлеметсіздер ма? Бұл әнді өзі тыңдаған сайын, алғашқы рет тыңдап отырғанда әсерде болам. Сонда жүрекке жылы, жаңағы апайлар айтқандай, әні де сөзі де бір-біріне қабыттасып, адамның бір жүрегіне жылулық әкеледі, балалық шағын еске алады, аналарын еске алады. Өте тартымды ән. Өте жақсы ән. Рахмет, көп-көп рахмет. Алғыс білдіреміз, аналарымыз аман болсын. Дәл осындай әнді дүниеге алып келген сіздерге де тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Сіздердің осы, Гүлнұр, білеміз, ана туралы әніңіз бар, анашыңызға арналған. Ол әннің бейнебаяны бар, иә? Ал енді осы әнге бейнебаян түсіру ойларыңызда бар ма? Міндетті түрде ойда бар негізі. Жоспарда бар. Ол алда уақыттың еншісінде және де қаражаттың соған байланысты дейсіз. Жақсы, репертуарларыңызда анаға арналған неше ән бар? Енді менің жаңағы сазгер болғаннан кейін ең алғаш шығарған ана туралы әнім 2008 жылдары Ана Құдірет деген ән болған. Жаңа қызылордалық ақын Дүйсенбек Аяшұлы деген ақынаға жазған сөзін. Содан бастап анама арналған алты ән бар екен. Аналарға арналған. Жаңағы анаға сыр, анашым, жаңа өзіңіз айтқанда клип мен бар деген, сосын балалар айтатын анашым деген ән бар. Тағы да анамның құрақ-құрап отырған, жаңа сондай сияқты сөзге Мұнайдарағаның сөзіне тағы да анашым деген. Кеше енді өзім шыменде ойланып осы бағдарламаға байланысты оған, шыменде менде анам жаққан ошағынан басқа қандай ана туралы ән бар. Есімізге түсірдіңіз. Есіме түсіріп, сөйтіп көріп жүргенде алты ән бар екен. Бәрекелді. Ал Мұнайдар Мырзаның сөзіне жазылған басқа да әндер бар ма? Әндер бар, иә. Әдетте әуенге сөз жазылған болсын, сөзге ән жазылған болсын, екі тараптыңнан да кейде бір көңілден шықпай жататын жағдайлар болады. Сіздің жағдайыңызда қалай болды? Бірден құйылып кетті деп отырсыз өзіңіз сөз арасында. Осы анамның жаққан ошағы деген ән, ешқандай да еш жерінен өзім өзгерту болған жоқ. Кейбір әндерде болады енді жаңағы ақынға. Кішкене мына жерін былай айтсақ қалай болады деп келісіп солай жасайтын. Енді бұл ән қалай шықты құрылымы, ешқандай өзгерсіз тура солай ән болып шықты. Енді жаңағы әлеуметтік желі дамыған заман ғой, Facebook желісіне салған кезде әркім өзінше жаңағы эстрадалық бағытта жазылған осы анам жаққан ошағы деген әнді әркім әр түрлі бағытта өздерінше клип түсіріп алып кетті. Біреу өзінің анасын түсіріп жатты, біреусі жаңағы бұрынғы ескі самаурын, жаңағы несімен, кернейімен тұрған қазан ошақ сондайларын түсіріп, сонда неше түрлі әдемі видеолар жасап, әркім өзінше клип түсіріп кетті, шыны керек. Содан бір қуанып сөйтіп қалам. Шынымен де бұл халыққа танылып жатыр. Ұнаған бір ерекше ән болды ғой деп. Яғни ерекше танылып, кәдімгідей таралып жатыр ғой, иә. Өздері бір неше түрлі бейне баяндар түсіріп, өлеңдер оқылып деген сияқты, иә. Осы әнді жазғанда қандай күйде болдыңыз? Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, енді бірден құйылып кетті. Ал оған дейін сіз әлеуметтік желі арқылы жаңағы Мұнайдар Мырзаның өлеңін алдыңыз. Қанша уақыт ол сіздің қоржыныңызда жатты сол ән туғанша? Уақыт алды ма? Шын, ешқандай уақыт алған жоқ. Әр кетсе бір апта болған шығар. Өйткені қызық, әлекең екеуміз жақсы сөз болса, бұл кісі бір жерден көрсе, әдемі сөз болса, маған лақтырады WhatsApp-ыма.
Сын бір күні менің телефонымды қара отырып, соны жаңағы өлеңді ұнатып қапты, жаңағы Мұнайдар ағаны. Әлекенге негіз өзі сазгер әндерін жаңағы Ибрагим Ескендір ағамыз орындап жүр деген сияқты. Сол екеміз кейде талас қаламыз ән жазған кезде әдемі сөздерге. Сосын жаңағы өзіне лақтырып алыпты анам жаққан ошақ деген әнді. Өлеңін мен де шығарып қалам ба деген сөз сондай ұнаған ғой. Сосын бір күні оны кейін көріп қалдым, әнді шығып жібергеннен кейін мына әнге мен де ән жазғым келген, бірақ мына ән жақсы шығыпты деп солай айтты. Кейбір өлең жолдары болады, жаңағы әнге тіленіп сұранып тұрады, қайырмасыз да көрініп тұрады көз алдыңа оқыған кезде. Ол мейлі ана ортасында қайырмасыз деп жазылмасын, әйтеуір бір төрт шумағы қайырмаға сұранып, жаңағы шумағына да әуендер келіп сөйтіп тұрады. Сондай өлең жолдары болғанда адам ән шығарғысы келіп тұрады. Олай көріп тұрасың да, сол басында ойлағанбыз, мен де ән жазып көрейін деп, бірден жіберіп өзіме жекеме. Сөйтіп жүргенде мен Алматыға кеткен кезде Гүлнұр пайдаланып кетті. Сіздің жоқтығыңызды пайдаланып кеткен ғой, иә, ән шығарып. Дегенмен де керемет әуен шықты. Жақсы, екеуіңіз де сазгеріміз деп отырсыздар, иә. Жалпы ән шығарар алдында қандай күйде боласыздар? Әркімде әрқалай шығар. Шабыт қайдан аласыздар? Шабытты енді күнделікті тіршілікте жүрген соң, дүние болған соң ойланады адам баласы. Әр нәрсе жинала береді ішіне. Әртүрлі оқиғалардан бір шолып ойланып, ол адам жүрегіне әсер етеді, өнер адамы болсын. Солай-солай келіп, толысып барып шығатын сияқты мен ойымша шалып. Мен әлекеге айтамын ғой, мен бір толып қалған сияқты, мен тауға барыңызшы деймін да. Шабыт керек. Иә, бір суға барайықшы, ағып жатқан сондай. Мен өзім енді бала күнімнен кішкене қиялилау болдым үйдегі. Иә, кенжесі болғаннан кейін бәрі еркелетіп, өнерге жақын болғаннан кейін. Кейде бір ешкіммен сөйлескім келмей, бір жата бергім келіп, жаңағы бір өзіммен өзім сөйлесіп, іштей сөйлесіп жүремін да. Сол кейін түсіндім ол не екен, сол жаңағы бұрқ етіп бір ән болып шыққысы келетін. Соны түсіндім жаңағы толғақ қыста деген бұрын. Босанбағанда мен толғақ деген не түсінбейтінмін. Енді Бендерта дүниеге келгеннен кейін жаңа ән де сондай бір толғақ сияқты жаңағы қысып, жаныңды қоярға жер таппай кететін кездер болады да. Соны түсіндім жаңа толғақ сияқты қысып, бұл да бір өзіңнің ішіңнен шыққан дүние екен, сонда барып түсініп жатырмын ғой. Табиғат аясына жиі шығып тұрасыздар ма? Жиі алып барады. Шабыттану үшін. Негізі қалалық өмірден гөрі сол табиғатта жүрген, серуендеп жүрген бізге қатты ұнайды. Тауға шығып. Иә. Қанша әндеріңіз бар өздеріңіз жазған осы шабыттану арқылы? Бәлкім табиғат аясында отырғанда шыққан әндеріңіз бар шығар. Иә, ондай әндер көп. Бар ма? Иә. Қандай әндер, тақырып? Мысалы, менде өзімде 15 шақты ән бар жалпы. Бірақ табиғатта шыққан әндері соңғы шыққан әйтер бір қыз деген әнді шығардым. Маралтай Райымбекұлы ағамыздың сөзіне жазылған. Бұл табиғатқа өзі сай келіп тұр да, өйткені табиғат аясында шыққан соң. Гүлнұрда да енді біраз 30-40 шақты әндері бар ғой. Иә, жаңағы табиғат аясында демекші жаңа. Осы Талдықорған жетісу өңіріне, Талдықорған қаласына арнаған әнім тура сол табиғат аясында шыққан ән болды. Қараталдың жағы. Қаратал ауданы бар ғой, соның Қараталдың жағасында өзім кейде бір гитарамды алып әндететін болатын. Сол кезде суға қарап отырып, Қараталдың жағасы, Талдықорған қаласы деп солай ән шықты да жаңа табиғат аясында демекші. Солай-солай негізі шыға береді екен әндер. Ең бастысы жаңа табиғат аясына барып, керек нәрсеңді алып, демалып, отырып шығарғанға не жетсін, иә? Бәрекелді. Енді осы орайда тағы бір сіздерге қолқа салсақ. Тағы бір екеуіңіз дуэт бір ән орындап берсеңіздер. Мүмкіндік бар ғой, иә? Менше әлде-әлде деген әнімізді орындап берейік. Сөзін жазған Сағыныш Намазшанова деген осы жетісулық ақын әпкеміз. Әуені Гүлнұр Нұрасылғанікі. Өздеріңіз. Бұл ән біздің осы өмірге келген кішкентай қызымыз Бинұрға арналған қалауымыз. Бәрі сені тербетіп,
бесікке данам ұйықтап жатқандай. Әлди, әлди, әлди ем, әлди, әлди, әлди ем, әлди лесін өлегім, ұйықта тәтті келді. Рахмет әрбір шаңырақтың осындай анасының әлдейінен және де кішкентай баланың күлкісінен айырмасын. Және де біздің аналарымыздың ошағы ешқашан сөнбесін деген ниетпен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған белгілі әнші жұп Әліби Бегайдар мен Гүлнұр Нұрасылова. Және де бүгінгі біздің бағдарламаны әуенмен сүйемелдеген Аягөз Омарбаева қыздарыңыз. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әндер өмір бесіктеріңізді тербей берсін. Жүздескенше.